Банан жейсің, в общем, короче, үйіңнен кете ғой сен. Айтпақшы, есік жоқ болған соң. Верстагымнан бір ортаға шығып келесің, ма? Ал білмей жеп келетін, шыға жіберіп. Айтпақшы, бұны креатив қазық. Ей, стенасына болған. Айтпақшы, достар, алдындағы видео болып үлгермесе, кешіріңіздер, өйткені бұл жерде ей, чё? Бұл жерде бірдеңе болған да? Чё за фигня ол? Болсын, ей. Мына жақта не болып тұрған? Мына жақта а чё кровать? Жетіліп болып кеткен қой, мә. Мына жақта сындырып кеткен. Ойбай, мына. Мә, достар, мына бана бар ғой, ше. Мен тұрғызды ғой бір жерде, сосын тұрғыш. Жақсы, мына жетінің әңгімесіне қойшы. Мына қытай жетілдерді ауыз ішіп жатқан жоқ па? Фу. Қараң, достар. Цирк. Мына әдемі, әдемі, әдемі. Мэрдің несін ше? Ема, достар, мэрдікі де сынып отыр ғой. Ешкім камень алдына түсірмейді, долбос. Ема, достар, мына қараң. Ай, достар. Күте тұрыңыздар. Достар, бана батып қала бастадым, сосын батып қалдым ғой. Әрі. Мына жеріне Қате, ана асқабақтың. Кетші. Иә, қош. Мына жақта еще бір жетілген заттар жатыр. Мына жақта бір менің қарындасым дейтін Айсұлу дейтін қарындасымның мойны жатыр. Иә, кетші. Айсұлу емеспін мен. Сен емес. Айсұлу, қасымда Айсұлу отыр. В общем, мына қараңыз, достар, бізге кету керек мына ауылды. Бір добыча жасап кететін да. Да? Иә, сөйлес болды. Тәте. Не болады? Ей, көп заттар айтпашы. Үшеумізге асқабақтың не қалыптарын жазып қойып. Короче, Киіп қойып. достар, короче, біздің бірінші палка жасайық, палкамен табло жасайық та, достар, бірінші. Не табло дейді ғой, ше. Аты қалай? Мына осы табло дейді ғой, айбай. Осы ағаштарды табло дейді ғой, достар. Біз енді кетеміз ғой. Ұзақ жол жүреміз дегенде. Бізге ағаштар керек қой, достар. Керек дейтін да. Сосын мен білдім, что не болып жатыр. Бір жетілді сұрайыншы. Нәзір алатын. Жетілдер қайда? Даже достар, мен бір жетілдермен таныс емеспін. Қаяқта? Мына жақта. Мына жақта тоже жер прямо. Чё? Достар. Өлген сияқты барлық жетілдер. Онда бізде таяқ, достар. Бұл деревня уже не болып қалған сияқты. Қараң, жетілдер жоқ. Жетілдерді көре берейік. Жетілдер жоқ. Верстак қойсақ, верстак өте бар екен. Қазір онда тірлік жоқ қой. Жоқ. Қайда? Құтты бала қайда жүрсің? В общем, мына бар жоқ. Енді тіршілігі жоқ сияқты мына ауылда. Сондай қалай? Білсің ба не? Атын айтты ма не? Онда давай. Видеозвонок дұрыс өтпейсің бе? Жақсы. Сен Тірі қала берші. Мен дейтін кетемін. Ойбай. Общем, достар, ана құттай бала жетілген айтымша бұл жерде тіршілік жоқ дейді. Білмеймін вообще. Елдер де құтқарып жатыр. Аңғара. Енді біз кетеміз мына жақтан, бірдеңелер сынып қалып. Ойбай. Лақтырып. Қазір болғаннан кейін айтамын. В общем, достар, осы жерден ойдан алып кетіп, енді үйімізге келіп барып, өзімнің алмастарымды, изумрудтарымды алып таямын. Қазір есігімді ашайын. Сундугымдағы заттардың бәрін алайын. Мысалы, железный террасамды алып кетемін. Өзім тойғаныма керек болады. Сосын менде блин, менде бір не жоқ, палка керек короче. Достар, маған палка керек, палка. Золотой кирка добывать ете аламын екен, достар. Мына өзімнің алмазды добывать ете алмайды. Изумрудты ше? Изумрудты золотой ете ала ма? Золотойды да істей алмайды да. Онда бізге булыжник керек. Кішкене мына одан ала берейін, өйткені мында ешкім жоқ екенін белгілі. Ана не болған өзі айтты, құтты бала. Бәрін біледі еще, достар. Енді мына ауылда тіршілік жоқ. Енді біз, достар, бір 16 версиясында ең жақсы қолайлы ауыл іздейтін боламыз. Бұл енді айтып отқандай ондай үлкен ауыл емес, бұрынғы ауылда тұрамыз. Енді, достар, біз бір 16 версиясындағы ауылда тұратын боламыз. Сәттілік тілеймін. Қазір суға баратын боламыз, жиналып. Мынаны сындыра алмайды екен. Мынаны сындыра ала ма? Сындыра алмайды да. Онда железді алайын, достар, күте тұрыңыз. О, достар, мына магазинде күшті тамақтар бар екен, онда алайық. Алайық, достар, тамақтарды да. Бізге керек болып, жақсы болды ғой. Онда, достар, наконец-то железо. О, достар, железо. Енді мына кирканы тастаймыз. Тастаңызшы мына кирканы. Бұл енді не бар екен? Железо. 28 мың. А, телефон екен ғой. Телефон ғой, мә. Ей, кет. Достар. Ойбай, достар, айтпақшы, түн батып жатыр екен ғой. Жауап отырайық, достар, үй ұйықтайық. Не монстр, достар? Не монстр? Қайдағы монстр? Бізде бір монстр тұр дейді. Онда біздер біздердің соны шайқасып көреміз. Қазір қойырсың, мен мына жаққа бармаймын. Күте тұрыңыздар онда. В общем, достар, жақсы. Біз тұрдық қайтып. Енді өзіміздің мына ондай бізде 20, а, өзіміздің телефон бар екен ғой. Енді кетші. Кетші мына жаққа, достар, мына жаққа кете қояйықшы. В общем, болды. Бұлар, в общем, ойында жүр. Ал біз железный кирканы аламыз да. Аламыз да, не істейміз ғой? Айбой, мына жаққа кірді, өзің айтшы. Алмаздарымызды добывать етеміз. Добывать. Давай, добыча, добыча, достар, добыча. Қазір біз ораламыз барлық заттарымызбен. Бізде, достар, тіршілік ету көп заттарымыз бар. Алтын алма, алтын алманың өзі көп зат береді, достар, бізге. Айбой. Достар, бұлар ойнап жүр, ойнап жүр. Айбой. Кетіңдерші. Видео түсіргізбеді ғой ма? В общем, қуып жіберіп, қыздар видео түсіргізуде. Кетесіңдер ма? Кетесіңдер ма, кетпейсіңдер ма? Біздің бөлме ғой. Білем. Достар, короче, осы жалғастыра береміз. Енді Біздің соңғы қадамымыз қалды, достар. Соңғы қадамымыз бұл Майнкрафт әлеміндегі бұл көшу, достар. Иә, бұл көшу. Бұл қазір біз көшетін боламыз. Е, кетші. В общем, біз оны, достар, көшетін боламыз. Наковальня, бәрін әкетеміз. Наковальняның өзі керек, достар. Қазір кровать алып кетеміз. Верстак алып кетеміз. Енді тағы не бар? Мына жәрдемнің маған, мә, достар, өзімде де күшті заттар бар екен ғой. Мә, седло, картоп алып кетемін, морковь алып кетемін. Мына жартысын алып кетемін енді. Енді, достар, мен қаша берейін енді. Бір светильник алып кетейік. Достар, мына жақта, конечно, су болады. Е, қумаңдаршы бір бірлеріңді. Ал енді, достар, біз кете берейік. Енді біз бұл ауылдан кететін боламыз, бұл жерден кететін боламыз. Осымен видеоны аяқтаймыз. Бір жерге қонамыз. Қазір сол Шы, мына жақта да бір какой-то бір нәрсе бар ма? Ема, достар, көріп тұрсыңдар ма? Достар, бұлар, ей, тоғанба. Жақсы, онда біз видеомен аяқтаймыз. Жалғасын осы жерде жүреміз. Сіздермен болған мен, кездескенше, давайте.